10 türlü materialdı koldanıp zattı aynaldıra basatın HD printer jasaldı. iPhone'dan bu şıgadı. Smartphone'da bir apta energiyamen kamtamasız etetin batarey paydı bolat. Microsoft ısıngan aqılda pernetaqta, planşetterge arnılgan kaptama touchscreenmen jabdıqtalat. Армысыздар, 24KZ арнасының эфирінде Пронет бағдарламасының кезекті шығарылымы. Әдеттегідей жаңа технологиялар, концепттер мен гаджеттер жайлы. Хабарды жүді принтердің жаңа түрі пайда болды деген ақпардан бастаймыз. Жүді басудың қандай кемшіліктері бар? Мүмкін басу материалына қатысты шектеу болар. Шынында да құрылғы шикізаттың тек бір түрін ғана қолданады. Ал түрлі материалдан көлемді объектілерді басатын принтерлер қымбат тұрады. Массачусетс технологиялық институтының зерттеушілерінен тұратын команда үшді принтердің жаңа түрін жасады. Ол талғампаз емес. Аппарат шикізатты талғамас үшін басу принципін өзгертуге тура келген. Мультифаб деп аталатын принтердің бас тиегі ерітілген материалды басқа үшді принтерлер секілді сығып шығармайды. Оның орнына фотополимердің ұсақ бөлшектері қолданылады. Олар араластырылып, бас тиектің ұшынан беріледі. Бұл көбіне қағазды басатын кәдімгі принтердің жұмысына ұқсас. Аппараттың тағы бір артықшылығы, объект басылып жатқан кезде оны арнайы сканер тексеріп тұрады. Нәтижесінде басу процесіне өзгерістер енгізілуі мүмкін. Жүйе күрделі екенін айту керек, бірақ құрылғы қолжетімді материалдан жиналады. Бағасы 7000 ақш доллары шамасында. Мультифаб адамның ойындағы кез келген затты бас беруге қауқарлы. Айтпақшы телефонды бас тиектің астына салсаңыз, қажетті қаптаманы құрылғының үстінен қойып береді. Сия және экранмен жабдықталған пернетақта. Планшеттер қаншалықты ыңғайлы болғанына қарамастан, оларды портативті ноутбуктермен салыстыруға келмейді. Өйткені экранның бетін басу арқылы мәтін теру ыңғайсыз екенін мойындау керек. Осын ескерген құрастырушылар пернетақтамен жабдықталған қаптамалар шығарып жатыр. Осыдан бірер апта бұрын Apple планшетке арналған сенсорлы экраны бар қаптаманы патенттеп жатыр деген мәлімет пайда болған еді. Әзірге алмалықтар патенттен аса алмай жатса, Microsoft алғашқы үлгілерін шығарды. Gadget Display Cover деп аталады. Бұл пернелердің жоғарысында сенсорлы E-Ink дисплейі бар планшет қаптамасы. Экран сапасы 1280-де 305 пиксель. Энергияны үнемдеуде алдына жан салмайды, өйткені экран электронды сиядан тұратынын айту керек. Осының арқасында қосымшаларға қол жеткізіп, планшетті қолдың қимылы арқылы басқаруға болады. Стилустың көмегімен мәтін теру қаралған. Экранды қосымшалардың ішінде құрал жабдықтар панелі ретінде қолдануға болады. Мысалы, Photoshop бетінде. Кезекті жаңалық iPhone-ның кемшілігіне қатысты. Құрылғының осал тұсы қандай деген сауалға жауап табу қиын. Бірақ ойланар болсақ, батарей қуатының тез таусылатындығын кемшіліктер қатарына жатқызуға болар. Осыны ескерген Intelligent Energy аталатын Британ компаниясы алма телефондарына арналған аккумулятордың жаңа түрін жасады. Фирма өкілдерінің айтуынша, айфондардың қуаты бір аптаға жетеді. Бұл қазіргі көрсеткіштен 10 есе артық. Бір апта бойы телефонды қуат көзіне қоспау керек. Бірақ айфоннан бұл шығады. Intelligent Energy газ тәрізді сутектен тұратын батарей жасамақшы. iPhone'ның пішіні өзгермейді, алайда құрылғының артында саңылау пайда болады. Бұл будың кедергісі шығу үшін қажет. Сутек қорын толықтыру арнайы порт арқылы жүзеге асырылады, оның да құлақ қаптағыдай саңылауы бар. Бүгінде фирма өкілдері алмафонға орнатылар картридждердің бағасын есептеп жатыр. Әзірге құрылғыны өндіріске жіберу және iPhone'ның пішінін өзгерту жайында ештеңе айтылмайды. Бірақ қашанда Powerbank-ті алып жүруден мезі болған қолданушы жобаға қызыға қарайтын анық. Trendlift компаниясы смартфонда сутекпен толтыруды ұсынбаса да, қолданушының жұмыс үстеліндегі бос орынды үнемдеуге атсалысады. Мәселен, үстелде бірнеше мобильді гаджет болса, оларды қуаттау құрылғылары да көбейіп, сымдары бір-бірімен байланып жатады. Fishbone осы мәселені шешуге арналған. Гаджет смартфон мен Book Reader секілді көптеген портативті құрылғыларды қолдайды. Бір мезетте 5 гаджет жалғауға болады. USB порттарының әрбірі 6.8 ампер ток береді. Қуаттылық автоматты түрде құрылғының моделіне қатысты өзгеріп тұрады. Fishbone-ның бағасы 29 ақш долларынан басталады. Алдымен жоба авторлары Kickstarter краудфандинг сайтында қажетті соманы жинауы тиіс. Хайтек әлеміндегі соңғы жаңалықтардан құлағдар болу үшін Пронет бағдарламасын тамашалаған жөн. Егер жіберіп алсаңыз, 24KZ арнасының сайтынан табуға болады. Келесі жүздескенше, күн жақсы.